өзі жұп-жұмсақ, құрғап кетпейтін және де дәмді пирогтың рецептін таппай жүрсеңіз, қуана беріңіз. Сіз ол рецепті таптыңыз. Дәл осы рецептпен жасап көріңіз, міндетті түрде 100% керемет шығады. Ыдысқа жұмыртқа мен шекерді салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Миксер жоқ болса, венчикпен жасасаңыз да болады, бірақ ол кезде шекері ерігенше өте көп венчикпен араластыру керек. Үстінен айран мен разрыхлительді саламыз. Барлық заттар бөлме температурасында болу керек. Айран да, жұмыртқа да. Тағы да бір араластырып жіберіп, үстіне еліктен өткізілген ұнды саламыз. Ұнды барлығын бірден салып жібермейміз және ұнды салғаннан кейін көп миксерлеудің қажеті жоқ. Үстінен осындай ақ майды құямыз да осындай тесто дайындап алатын боламыз. Тестомыз өте сұйықтау болады негізі, бірақ пісірген кезде өте керемет болып шығады. Печканы алдын ала 160 градусқа қыздырып қойып, осындай форма дайындап алып, осындай формаға құйсаңыздар болады. Немесе газдың төртбұрышты табасына пісірсеңіз де болады, өте керемет болып шығады. Астына пергамент төсесеңіз де, фольга төсесеңіздер де болады. 160 градуста қызған печкада 35-40 минутта пісіп шығады. Өте керемет, екі есе ісіп шығады. Ешқандай қоспасаңыз да, сәндемесеңіз де болады. Өзі қып-қызыл әдемі болып шыққан. Және де қыздар, менің арнама міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Сіздерге қандай рецепт ұнайды, қандай рецепт көргіңіз келеді, соны комментарияға жазып қалдырсаңыздар болады. Менің арнамның өсуіне көмектессеңіздер, өте көп рецепттер шығып, сіздерді де қуантатын боламын, қыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Комментарийге сіздерге видео ұнаса, міндетті түрде бір отзыв жазып кетсеңіздер, қуанышты болар едім, қыздар.